Şahmırza jaydan jay studiyanın töründe turğan joq, Jayıq pen Aybek'tin ek ortasında tur. Ütkeni ekeun bir jerde ustau qıyınğa soğıp jatır. Qayta-qayta töbelesip ketip jatır jigitser endi. Aybek, sen Dilbarды alıp qaşıp bara jattıñ ba dal qazır studiyadan tüsünbey qaldıq qoy. Men negizi qadamdarıma nıq-nıq senin adamın da. Osı atqan endi Dilbarды özine de aittım, keşe kınıgan aittım, men seni jaqsı körem. 100% toqtay. Endi mına jaqta özim meniñ anamın xabarlasıp aytıp atqan sözlerin aqpatasın körip otsızlar. Sol üçin men janağı menin kişkentay gana Nazım nege olay sen qarsı söylep sıraq koyup atsın. Sonu mäselen sırtta söylesip arğa alıp ketin dep turğam. Kadimdi üyine aparıp kelin qılayın dep turğan bedim. Ya. Jamila ханым. Энди жылқылап баратқаннан кейін жайық жүрген. Жылқылғанда Дилбардың жанына барып сөйлестім ғой. Айбек просто кәдімгідей, жаным ашыт неге? Дилбар неге ойлайды сені қазір мен кетіп қалсам неге қазір қол жұмсап қояды деп? Неге ондай ойда отыр қыз? Өйткені мен эмоциямды, ашуымды мынандай сөздерге провокация беріп отқан көріп отыр. Осы уақыт қайдан сонда сен қол жұмсап жүрсің ба Дилбарға? Өйтіп қорқатындай. Мен қазір ғана жауап бердім. Бақанса тыңдасаңшы сіз. Қазір бір минут шақмырса осы уақыт қайдан Дилбардың жылағанын көрмеппін да. Жана жылап жатыр. Не болды десем, мен қорқам, что Айбек маған қазір барып мен ұрып тастайды деп қорқып отыр қыз. Жансая, олар екеуінің қасында мен жүремін ғой. Айбек алып кеткен кезде, апарып келген кезде мен Айбектің отношениясын білемін Дилбарға деген. Ол сыйлайды. Екеуі бірақ минут сайын ұрсады постоянно. Бірақ қол көтеру деген жақсы көргеннен ұрсаңыз, жақсы көргеннен. Бір-бірімізге жанымыз ашығаннан ұрсаңыз. Айбек жігіт емес, қол көтереді. Егер де мен жақсы көрмесем, мен оған ешқандай ойым болмаса, я білген істеп жүре бер. Я сонымен мотивтей бер. Сөйлей бер. Сен намысыңа немет, сенің атыңа, сенің түріңе ондай ешқандай сын келмейді. Сен өзіңді сүйтіп жаман көрсете бер деп айтушы еді. Онда тілді, а жақсы көретін адам, сен үшін до конца баратын адам. Сен болашағың қыз үшін ол до конца барады. Дұрыс қой, бірақ бұл жерде Дилбардың өзі отыр да, Дилбардың артынан сөйлегеніміз бір түрлі. Дилбар өзі айтатын шығар, неден қорқады, неден қорқпайды. Шынымен де Айбек ұрады деп қорқасың ба? Жана енді маған ұнаған жоқ, былай сүйреп алып кеткен мен бір қой сияқты. Шыға, мен айттым, мен ұзатылып кеткім келеді, әдемі кеткім келеді, бұлай төбелеп бар жақты сындырып, бұлай кеткім келмейді, Айбек. Мен біріншісі мен сөйлесуге баратқам негізі ана эфир сыртында. Өзіңмен сөйлесесің ба менімен? Жұлқылауың керек па мен осылай? Жүрші дегенде өзің көнбей қойдың ғой. А ана жақта просто кішкене. Немесе мен сыртта сөйлескім келген жоқ. Яғни қызды да түсінсеші Айбекжан, енді бұл жерде қыз эфирде болып жатқан дүниелерді естіп жатыр, анасының жаңағы Айбектің хабарласып айтқанын да естіп жатыр. Және бұл жерде міне былай істеуге болатын еді ғой Дилбар. Көрдің ғой, иә, анам не деп жатыр. Қараш енді, бір ауыз жаңағы наразы сөйлегенім болмады енді, бірақ дегенменен сен дайынсың ба? Мен сені қазір алып кетуге дайынмын. Дилбар, кеттік онда. Ақыры мақсаттарың үйлену ғой, жүр онда бірге барайық деген сияқты сөздерді айтуға болады ғой, Айбек. Асығыс болдым. Оның неменеге сыртқа сен осы бүкіл қызықтарды, жаңағы маңызды шаруаларды сыртта шешкен жақсы көреді екенсің. Сен эфирге келіп. Шахмырза, кешірім сұраймын, болсаң ашумен на эмоциях болып кетті да. Тем более нормально алып баратыр едім, артынан бір жігіт чертила жүгіріп келе жатыр. Сол бір жігіт бәлкім сол ол да жаңағы баққұсым рас екен. Жоқ, егер де сен сондай сезімге, сондай махаббатыңа уверен болсаң, Дилбарды өзіңе қарата алатын уверен болсаң, сен де мамаң звондасын онда, сенің анашың. Сен де осындай қадамдар істе. Әрине. Сен қандай нәрсеге дейін, қандай жерге дейін, қай уровеньге дейін сен өзіңдікін дәлелдей аласың, көрсетші қазір. Ең болмағанда анаңды көндір дейсің. Айқайламай. Айқайлай. Айқайламай. Не істеп аласың ал? Не істеп аласың? Мен мына жерде болса ашуыңды анайы сөздерді қолданбай тіліңе ие болсаң өтінеш. Айбектің анасына кешірім сұраймын осы истерит болғанда, бірақ тыңдап тұрсаңыз, көріп тұрсаңыз, Дилбарға деген мен де Дилбарды қатты жақсы көремін. Менің де ойым оған басқаша. Сондықтан ренжімеңізші әпке, балаңыз басқа қызбен бақытты болар, бірақ мен Дилбарды бере алмаймын. А, болды онда, иә, мен кете берейін, иә, сендердің айтқан мама деп сондай нәрсе күтіп тұрсам мен. Мен кешірім үлкен кісіден. Болған жағдай үшін. Бұл жақта мен шешем. Сен шешпейсің. Мен болашағыммен кім тұрам, кімді жақсы көрем, қартайғанша кіммен тұрам, кімге үйленем, бұны мен шешем. Мен шешем. Шеш. Не істейсің? Қатты шешіп қой өзің ба? Шеш. Шешіп қоям. Шешкіштер, отырыңдар орындарыңа. Иә. Просто жана реклама кезінде мен Шақ мырзаға сөз бердім жігітше. А бір жігіттер бұяқта жігітше сөйлей алмайды ғой. Мен жігітпін да. Сол үшін мен бұяқта қазір төбелеспеймін сенімен. Өз өзім ұстап отырмын. Кішкене күт. 40-ына шыдадың ғой, 41-іне шыда. Қазір эфирдің сыртында әдемілеп сөйлесеміз. Жігіттер, сендерден Алла разылығы үшін өтініш ажыратып, араға түспеңдер. Машинаға отырамыз, екеуміз отдельно кетеміз. Сен машинаға отырмай ма? Ладно, таксиге отырамыз. Айбек, Айбек. Ладно, екеуміз жаяу жүреміз.
Разница жоқ, вариант көп. Төбелескеннен не шығат, не шешіледі? Бірінші сөйлесеміз, бірінші сөйлесеміз. Зато бір-біріміздің ішімізден шығарып аламыз да. Иә, төбелеспен ба? Иә. Айбек, Айбек, сен мына жерде айтып жатсың да қазір. Дилбар, Зарина отыр ғой қасымызда, Зарина біледі ғой деп. Прям барлық мен андай жүрегімде бір жаман нәрсе тұр да, жылағым кеп тұр да мына жерде шын мен. Енді бір жылап отырсың. Потому что өзімде де қазір дәл қазір басында сондай проблема болып тұр да Шах мырза. Мына жерде Зарина айтады да, потому что Дилбардың взаимный махаббаты жоқ Айбекке дейді да. Қалай? Дилбардың Айбекке взаимно махаббаты жоқ деп Заринаның өзі айтып жатыр. Мен былай айттым Жансая, Айбектің Айбек не любит его деп сен айттың. Можно я теперь отвечу тебе? Айбек сенімді жақсы көреді, кімді Дилбарды, бірақ Дилбар сезімі енді ашылып келе жатыр. Ол әлі 100% жақсы көрмейді. Асықпа деп мен Дилбарға өзім де айтам. Сендер мысалы, мен я считаю, сен, например, Шалқармен өте асығып жатырсың слишком. Бұлар өмірлік жарларын таңдап отыр бір адамды. Асықпасын Дилбар сол үшін асық қыз кемейді. А кім Айбек шынымен де сен қатты не торопишься? Онда Зарина жақсы асықпай деген естіп отыра ма айтшы. Қыз жақсы көрмесе, қыз жақсы көрмесе шынымен дәлел. Сол үшін ренжімесеңіз, мен осы жерде жауап берсем, мен сол үшін жаңағы мақалды бекер айтқан жоқпын. Қыз сүйген қалады, жігіт сүйген алады. Ертеңгі күні бақытты болып кетеміз. Ол кімнің кім кепіл біздің бақытты болу болмауымызға? Басты бізге нық-нық қадам, кәдімгі бір мотивация керек болды. Мен мотивацияны алып алдым уже қазір. Негізі кішкене басқа бір эфирларға шектеу қойып, өзім бір әдемі нәрселер пландап қойып едім, өзім қызға да айтпай ше. Бірақ енді осы көрініп отыр. Айбек Дилбар саған одан басқа сен сөйлемеші отыр ал. Сен сөйлеме. Сен Дилбар саған маған қызық емес. Қарашы, сен микрофон айтып отырсың ғой. Міне, фук-фук шығып отыр сөздерің. Давай-давай. Сөйтіп қазір ударлар шығады саған шыққаннан кейін. Фук-фук ударлар шығады саған. Болды. Осы сөзіңді ертең монтаж деген кезде бүйтіп қосып қойған. Мен саған алдында айттым. Не деп айттың? Не деп айттың айтсаш енді? Дилбар? Иә. Менікі болады. Мысалы конкретно айтамын. Онда не үшін мен күлкің келіп отыр? А? Білмеймін ғой, жынды болғаннан кейін күлкің келіп отқан шығар. Бірақ жынды нысандыра келеді дейді ғой. Мен мына жерде байқап отыр. Шах мырза, мына жерде байқап отырмын. Алдында деген міне, Дилбар, ана сынап атқан ғой. Бүгін деген Айбек батасын алып алды анасының. Сонымен алдында мен вообще сенбедім оларды, махаббат бір сценарий істеп жатқан. Бүгін нақты біліп отырмын да, Айбек деген сезім бар, бақыты бар, көріп отырмын. Шах мырза, болмайды, болмайды. Шах мырза, редакторларға барып мен анам нөмірін берсем бола ма? Анам хабарлассыншы менде. Екі нөмірін бер, біреу өшіріп қалды. Анаң хабарлассыншы. Редакторларға барып нөмірін берші ма анам? Сен өйтіп заставлять етіп қинап мамаңды звондатқаннан не пайда? Осылай. Жоқ, ол қазір анасына ештеңе айтып үлгерген жоқ қой, бірақ нөмірін ғана беремін деп жатыр ғой. Берсін, берсін. Рұқсат па? Иә, қазір студияға сенің телефоныңды алып келеді. Айбектің анасы қайтадан байланысқа шығып. Мама сразу байланысқа шығайын деп жатыр екен дейді. Мама ренжіме, жоқ, телефонды ала алмадың. Аха. Аха, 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 аха. Түсіндім, түсіндім. Енді анасы қазір студияға хабарласып, өзі бұл пікірді айтатын шығар. Бірақ енді жобасы мынандай екен мәселе. Енді Дилбар мына жерде өзі үш кездесуден кейін үйленейік деп айтқан. Және енді мен батамды беріп отырмын, ұлым да дайын, бәрі керемет. Енді неге шегініп атысты? Шүкір Алла. Мен ол кезде айттым ғой, мен жайған Айбекті сынадым деп. Бірақ мен Айбекке тұрмысқа шықпаймын деген нәрсе айтқан. Сен өзіңе келіп отыр. Айбек, сен былай алып шыққан маған ұнаған жоқ. Неге түсінбейсің? Болды. Қалай алып шығайын? Қалай алып шығайын? Әдемі алып шығайын ба? Әдемі алып шығайын. Болды. Әдемі алып шығамын. Иә, яғни Дилбарды естіп көрейікші, бәлкім Дилбар айтқысы келіп отырғаны, мен мына жерде әдемі бір кәдімгі ұсыныс, менің ата-анамның қолынан алып, кәдімгі әдемі бір той болып, арқа жарқа болып, екі жақ құдалар жиналып, тілектер айтылып, сөйтіп ұзатылғанымды қалаймын дейсің. Былай бір жанжалдың ішінде, ашудың ішінде жылқылап, бір қой ұқсап, кәдімгі көлікке салып алып кететіндей менің ондай естелігім болғанын қаламайсың дейсің. Иә, мына жерде қыз алып кету емес, базардан қой алып кету болды ғой, маған ұнамайды ондай. Айбек. Иә, негізі мен осы жерде енді болды кішкене сабырға келіп отырмын ғой. Кешірім сұрайтын да ойын жоқ қой. Бұл жағдай бірінші рет болған жоқ бізде. Мен сөзім бастап отырмын ғой енді. Саған айттым. Айбек, сабырға келме, духтан қайтпа. Мен Дилбардың Дилбар сабырлы болып қалған Айбек кез жоқ маған қазір. Не ғой? Бұл жерде мен Дилбардың тарапына жаңағы сөзге сабырға келіп отырмын, саған емес. Сен бұл жерде шетте сырылып тұрсың. Жаңағы эмоцияға, ашуға енді мен Дилбар өзінен жеке кешірім сұраймын. Бұндай нәрсе болып кеткенде ашумен неше түрлі нәрсе болады. Анасы байланысты екен Айбектің. Иә, да, естіп тұрмыз студияда. Тағы да
саламатсыздар. Тағы да саламатсыз. Шақ мырза, мынаны орта, мына менің шешуін шешек. Аха. Дилбар, Дилбар қызым, мен жа айттым ғой, 100% қыз баланы жақсы көруі міндетті емес. 50% жақсы көрсең болды. Ағанда 50% өзіміз қосып аламыз. Менің балам 100% жақсы көріп тұр ма? Атана қарсы емессіз ба? Ана жақтан папасы да көріп отыр, мына жақтан мен де көріп отырмын. Өзім денсаулығым жарамай ауырып отсам да. Біз енді болды. Келін қып аламыз деп отық па? Аламыз. Шақ мырза, сіз студиядан келіп ұзатып алып кет десеңіз алып кетеміз, алып қаш десеңіз алып қашамыз. Болды. Қыздың қалауы, әпке, қыздың қалауы осы студиядан әдемі бір ұсыныс жасалып, студиядан келіп алып кетеді. Қыздың қалауы болса болды. Қыздың қалауы болса осы студиядан екеуің жұп болыңдар, балаларымыз. Екеуіңді де жақсы көремін. Қамила мырза, Камила ханым, сіздерге мың алғыс. Осындай теледачы жасап, маған келін тауып беріп жатқандарыңызға. Әпке, енді бұл жерде Жайық сізден жаңағы кешірім сұрады, бірақ дегенменен мен де қолымдағы құсымды шығармаймын. Жайық, сен мен балам дос емес екенсің. Мен ойлаймын сен дос шығар деп. Жайық, мен саған өкпелімін. Мен саған өкпелімін, ренжіме. Мен сені кешірмеймін. Кешіріңіз, әпке, бірақ жүрекке әмір жүрмейді. Мен де мен сіз кімге тіл бар? Сен егер жақсы көретін болсаң, Айбектен бұрын сен жүрдің бұл қызға. Сөз салып жүрдің. Айбектен бұрын сен до конца апар болса сезіміңді көрсетуің керек еді. Мен бір эфирді жібермей көріп келатырмын. Бірақ әпке, сезімім тура Айбек келген кезде ашылды менің. Жоқ, ол өтірік сезім, ол ойыншық сезім өзі. Сен көрсе көзің байланып тұр қазір. Сен жүрегі саған әлі талай жақсы қыздар кездесесің деп тілеймін. Алла бұйырса. Әпке, кешіріңізші, мен бере алмаймын. Бере алмаймын дейді, сен қызың емес қой, ұзатып отқан жоқсың ғой. Сенің де қызың емес қой? Сен жеке меншің емес қой? Жоқ, Айбек қыздың... Иә, бұл жерде Дилбар өзің жаңағы сөз тілдесіп жауап қатайын деп мүмкіндік бермей қойды ғой, иә? Тәте, мен негізі айтқым келгені, иә, мен түсінемін, балдарыңыздың ертерек үйленгенін қалайсыздар, не дегенмен жасы 27-ге келді. Иә, мен ертерек немере болған қалайсыздар, бірақ мен өмірде андай асығыс шешім қабылдағым келмейді. Біздің таныстығымызға не бар енді бір ай ғай болды ғой. Бір айдың ішінде осындай жұлқылар болып жатыр. Мүмкін ол кейін қол көтеруге алып баратын шығар. Менде кішкене қорқыныш бар. Сондықтан да мен асығыстық танытқым келмейді. Айбекке де соны айтқым келеді. Асығым келмейді. Дилбар, сен Айбекке тұрмысқа шыққың келе ма? Дилбар қызым, ол ашулық бола береді. Ол семья болғанда ұтсаяқ қылдырамай тұрмайды дейді. Бірақ ортада біз бармыз ғой. Болды ғой. Бірақ, мама, сөзіңізді бөлгенім үшін кешірім сұраймын. Мен кеше Дилбардың өзіне былай айтқан болатын. Мен базар жоқ қазір эмоцияға, осында ашуға бір артық сөздер айтып қойып жатырмын. Бірақ мен осы уақытқа дейін 27 жыл есім білгелі, менің әкем шешеме никогда қол көтермеген. И мен де никогда қол көтермеймін. Мен қай күні әйеліме қол көтеріп, сол күні еркектік азаматынан, еркектік қасиетінен айырылам. Ол күні мен бетіме түкіріп кетіп қалсам болады деген. Сөйт тура өзіне айтқан болатын. Өте дұрыс айтасың. Мен Қасымырза, мен келесі жылы елуге келемін, мамасы мен папасы. Біз үйленгенімізге 30 жыл болады, мен бір шапалақ жеген әйел емеспін. А менен шыққан бала қалай олай болады деп ойлайсыздар? Мен бір шапалақ жеген әйел емеспін. Міне, бала шағам көзіп тұр ғой. Мен бала шағамды олай тәрбиелеген емеспін. Бір қолын үшін тигізбейді үйдегі інісіне де қарындасына да, міне көкесі. Сіз өзіңіз Дилбарды келін ретінде қалап тұрсыз ғой, иә? Мен өзім келін қылып аламын, өзім тәрбиелеп аламын. Маған келген келіннің арманы жоқ, былай айтқанда. Міне қара, қараш. 50% жаңағы бақыттың кепілді ғой, ененің өзі қалап тұрса. Өзім қалап тұрмын. Балам жақсы көргеннен, сүйгеннен мен де қалап тұрмын. Мен бақытты, мен балам екеуі бақытты болса, мен де бақыттымын. И бақытты қыламыз да. Тәте, өте орынды ғой айтып жатқаныңыз. А балаңыз 100% жақсы көре ме? Айбек, сен расымен де жақсы көресің бе Дилбарды? Жоқ, анаң айтты деп. Бұл бір бәсекелестіктің нәтижесі болып тұр ма? Әйтеуір қалай болса да мен осы челленджде мен жеңіп кету керекпін деген әңгіме. Балам жақсы көремін деп. Қазір мама, бір минут мен жауап берейін. Кеше Дилбардың өзі подтверждение жаңағы дәлелін келтіретін шығар. Кеше ғана мысалы біз жаңағы ертеңгі шығатын қойылымға дайындықтан кейін жеке екеуміз кездесіп тұрған кезде мен өзіне айтқан болатын. Дилбар, мен сені 100% жақсы көремін. 100% болашағым ретінде көремін деп өзіне біраз әңгімелер, біраз сөздерді шын жүректен, миымен, ақылмен, жүректің ортада түйіскен жерден шыққан сөз, ол
разумны, осознанно, ақылмен айтылған, ойлан айтылған сөз болады. Атылған айтылған сөз атылған жоқ. Мен өзім сөйтіп айтқан болатын. Өзің дәлелдеш. Айттың ба солай? Айттым ба? Иә, ондай сөз айтылды. Не жауап? Дилбар не деп жауап берді? Иә. Дилбар өзің айтшы. Өзің айтшы. Не жауап берді? Қазір де айтшы, мен сені 100% жақсы көремін. Мен балаңды. Мен сені 100% жақсы көремін. Шын жүрегіммен жақсы көремін. Ешкімнің ойына, ешкімнің сөзіне ермей, бұл жерде менің анам, отбасым осындай итермелеу жаңағыдай мотивация берсін, бермесін, мен өзім ішіндегі тоқетерімді, ойымды шын ішіне шыққан сөздерді мен кеше саған айтып қойғам. Қазір де айтам, мен сені шын жақсы көремін, болашақ жарым ретінде мен сені көре аламын. Енді Дилбар, бұл жерде енді анасының сұрағы ғой. Кішкене 50% болса да, ұнатуың бар ма, Айбекке деген бір қызығушылығың бар ма дейді. Я қызығушылығым болмаса осылай бір айдың көлемінде танысып жүрмейтін едім ғой. Бірақ асығыстық танытқым келмейді, тағы да айтамын. Бізге әлі де уақыт керек. Асығыстық жоқ. Дилбар қызым, менің әпкем 19 жасында кеткен, мен 20 жасында үйленген. Міне бұйыртса келесі жылы 30 жыл болады сізге. Бізден шыққан балалар ондай не қылады, жақсы болады деп ойлаймын. Жарайды, енді міне бұл жерде енді анасы кәдімгі кепілдіктерін беріп жатыр. Енді әпке, сіз де түсініңіз, қыз қазір отырып-отырып өзі жаңағы ата-анасына бір ауыз сөз айтпай, отбасын хабардар қылмай, кәдімгі көлікке мініп бірден бақанастан шығатындай жаңағы жағдайға кішкене наразы болып отқан шығар енді бұл. Жоқ, бірден алып қашамыз демейміз ғой енді. Бірден алып қашпаймыз. Қыз бала бір 50% жақсы көріп ұнатса болды деп жатырмын. Қыз бала жақсы дейді. Бір басқа елді бақытты қылу үшін барады. Өзің бақытты болсын деп айтпа. Мен өзім бақытты болсын ұстыларға келген жоқпын. Мен ұсты елін бақытты қылуға бардым. Міне бақытты болып отыр бәрі. Әпке, бірдеңке айта кетсе бола ма сізге? Мен де бақанасқа алыс адам емес, мен де жалайырдың жігітімін, мен де сіздің балаңыз болып есептелемін. Дилбарды Айбекке бермеймін, әпкеме. Дилбарды шынымен де жақсы көремін тоже. Сен де қызың емес. Дилбарды жақсы көремін, сондықтан мен де күресемін. Аяғына дейін барамын, әпке. Ренжімеңіз, Дилбарды үштебенің келін қыламын. Болды, олжалдас боласың. Енді сен жай жаққа кел қонаққа. Жайық, мен сені бақбақтағы қонаққа шақырам, мен кезек бетші тостып отасыз неге. Біз жаққа келіп кетсіз. Сен ет асып, сорпалап, күтіп аламыз, келе ғой. Міне, Жайық, анасы сені де қонаққа шақырды. Рахмет әпке хабарласқаныңызға. Бұл жерден де Жайықтың ұялы телефоны бар болса, өтініш Жайық, анаңның жаңағы нөмірін өзің жаңағы... Айбек. Жоқ, енді Жайық өзі айтты ғой, менің де анам хабарлассын, мен талап етемін. Бұнда өте маңызды дүние болып жатыр деп. Айбек, бірақ Жайық, қорықпайсың ба қазір мысалға анаңа хабарласып? Анаң қарсы болса? Бітейші, дәл қазір осы телефоннан хабарлас, біз микрофон арқылы тыңдайық. Дайынсың ба оған, Жайық? Дәл қазір. Алло, мама, міне хабарласып жатыр, микрофонды қасыңа ұста. Ал пісімілі, не деп айтады екен анасы? Күлмей, серьезно айт, серьезно қалдасын. Алло, мама? Ау. Мен студия қазір прямой эфирден звондап тұрмын сізге. Немене? Мына жерде студиядан звондап тұрмын, сізді бәрі көріп тұр деймін. Ашуланбаңызшы, мен сізге бірдеңке айтамын қазір. Тағы не бүлдірдің? Ештеңе бүлдірген жоқпын, просто мына жақта Дилбарды алып кетіп бара жатқан кезде ұсталып қалғам ғой, сол типа мен сенімен танысам, мен сені жақсы көремін деп ше. Мына жақта Айбектің мамасы звондады да, үйге келін қылып алып кел сразу деп жатыр да, мен Дилбарды жібергім келіп тұрған жоқ қазір мына жерде. Дұрыс айтады. Мама, енді сен мен балаңмын ғой, мен сені мен жаққа қарай шықсай. Қай жаққа қарай шығайын? Айбек жаққа, Айбек жаққа, маған шығыңыз тәте. Мен неде тұрмын ба, прямой эфирде? Иә, мама, мама, пожалуйста. Үйді көндірмесеш, бауырым. Қыздар, жігіттер. Сәлеметсіз бе, тәте? Наули, өтірік істеп тұрсың ба, Жайық? Не істеп тұрсың сен? Мама, әкеш, мен бір ауыз сөз айтып жіберейін. Анаңның аты кім еді? Шолпан тәте, сәлеметсіз бе? Бір болайық жобасынан тікелей эфирде хабарласып тұрмыз, бірақ біздің қалауымыз бойынша емес, Жайықтың өзінің ұсынысы бойынша. Ситуация мынандай болып жатыр. Студия ортасында Айбек пен Дилбар отыр. Айбек үйленуге дайынмын деп отыр, анасы да хабарласып, мен Дилбарды келін ретінде көремін. Қыз қаламай тұрса тіпті алып қаш деген еді. Айбек дәл студия ішінен Дилбарды қолынан жұлқылап, кәдімгідей алып қашып
кетип бара жаткан жеринен жайык устап калды. Дилбарга деген сезимим бар деп жатыр. Мен Айбекке Дилбарды бере алмайм, ренжимеңиздер, өйткени өзүм жаксы көрөм деп жатыр жана аны менин анам да далилдейди деп сизге хабарлашкан. Дилбарды орамалды кыз экен эске сала кетейин. Орамалды. Я, Дилбар орамалды кыз экен эсиңизге сала кетейин. Ау? Кешіріңіз, бұлай сөйлескен негізі жайық енді ортасына түсіп тұрғандай болып тұр. Апай, бұлай ғой, мына жерде телефон тұтқасы арқылы тікелей сөйлесіп тұрмыз да, және көрермендерге толықтай естілмей жатқан сияқты. Сізбен кәдімгі телефон байланысы арқылы редакторлар байланысқа шықса қарсы емессіз бе? Тәте? Көп уақытыңызды алмаймыз енді. Қазір ұялы телефонға хабарласады. Қазір сіздің ұялы телефоныңызға редакторлар хабарласады, жарай ма? Жарайды, тәте. Қазір енді біздің редакторлар байланыс қалады. Нөмірін өтініш көрсет. Я, және дәл осы қалпында біздің редакцияға жеткіз, байланысқа шықсын. А сен не дедің, Дилбар? Айсажан анаңа хабарлас дедің ба? Я, барлығы енді аналарына хабарласам дегеннен кейін әзілдеп айтқаным ғой. Айсажанның не қатысы? Айсажанның не қатысы? Мен мамам Мединаны отырған кезде звондайды мамам. Саған звондамайды мамам. Медина отырған кезде Айсажанның анасы звондайды, ол әлі жоспарда дейсің ғой. Жарайды, не ғой? Жайық, жайық, әңгіменің ашығы. Анаңмен кәдімгі экспромт болды, яғни анаң тіпті біздің хабарласа, сенің хабарласатыныңды білген де жоқ, сезген де жоқ, жалпы сенген де жоқ сенің студиядан байланысқа шығып отырғаныңа. Және алғашқы әсері ең шынайы әсері. Яғни не? Қалай дұрыс істеді тұрғанда? Айбек қызды алып кетіп отса, дұрыс енді. Онда тұрған не бар деп өзінің ашық пікірін білдірді енді 50% болса. Анаң эфирді көрмей отқандықтан түсініп те отқан жоқ қой, не болып жатқанын. Анам негізі көп көрмейді эфирді, өйткені сен үшін уайымдаймын. Сен аяқта көп сөйлеп жатсың, өзің кішкене сабырмен сөйле, мен эфирін көрмей ақ қойшы, жүрегім ауырады деген. Просто мен анаммен сөйлескем негізі орамалды қыздар тақырыбында. Именно ол, бірақ анам Дилбар туралы айтып отқанымды білген. Қазір сезон бітті ғой бізде, жұмыс бітті, анам үйде, қазір өзінің басқа шаруалармен жүр. Сондықтан анам мені қолдап кетсін деген сияқты. Сөйлескім, звандасын деген сияқты отырмын. Бірақ ашығын айтайықшы, қатты қолдап жатқан сияқты бір кейіп танытқан жоқ қой. Яғни бір былай негізіне келетін болсаң, ол анаңның кінәсі емес. Анаңның қалауы мейлінше жаңағы орамалды қыз болмаса, сенің жарың орамалды қыз болмаса, анаңның қалауы сол. Бірақ әр ана өзінің баласының бақытты болғанын қалайды ғой. Аха. Анам менің де бақытты болғанымды глубине души қалайды. Яғни қалай ойлайсың, дәл қазір мысалы енді байланысқа аларға дейін бір 2-3 минут уақытымыз бар шығар. 2-3 минуттың ішінде я балам, алып кел, мен де дайынмын, ертең ақ той болсын деп айту ықтималдығы қанша? 0% негізі. 0% е? Яғни дайындау керек, сөйлесу керек, жаңағы үгіттеу керек. Онда неге қорықпай қазір хабарласып отырсың? Ол дело принципа ғой. Бұл жерде не ғой? Ерегесудің қажеті жоқ енді. Екі жастың ортасына бас кеткен кіреді дейді, есі кеткен түседі. Жоқ, сен де мен ортама түстің ғой, брат, мен жақсы көремін деп айттың ғой. Түскен жоқ ғой, мен сені ортаға. Жақсы көремін деп айттың ғой. Міне, жайықтың анасы қазір байланыста. Анаңның есімі? Шолпан әпке, саламатсыз ба тағы да? Сәлеметсіз ба, Шахтер мырза? Иә, өте қуаныштымыз сізді студиямызда естіп отырғанымызға. Енді Камила әңгіменің шет жағасын түсіндірді ғой. Бұрындары эфирдегі болған мәселелерге байланысты болашақ келініңіздің орамалды қыз болуына қарсы екендігіңіздің шет жағасын естідік. Енді ортада отырған қыз Дилбар, оны алып кетемін деп отырған Айбек. Және кенеттен ғашықтығым ашылды, Дилбарға үйленем деп отырған сіздің ұлыңыз. Біздің күдік, сіз оны келін ретінде құшақ жая қабылдай аласыз ба? Балаңыздың сұрағы бұл, менің емес. Енді қазір жаңа мені маған түсіндірген кезде Камила ханым Айбек деген Дилбарға келіп жүрген жігіт, иә? Иә. Үйленем деп жатыр, иә? Анасы хабарласты дейді. Қабылдап жатыр дейді, иә? Дұрыс. Енді мен өзім былай ойлаймын, қазақтың мақал бар ғой, екі жастың арасына есі кеткен түседі деп. Жайықтың аяғы астынан Дилбарға не үшін сезім ашылды деп ойлаймын.
Мен өз баламды жамандамайм, бирок әділдікке әділдік болсын деп айтам. Жайықтың просто өш алу мақсаты деп ойлаймын мен. Басқа не деп ойлаймын? Өш алып жатыр деп ойлаймын. Сондай сезімі болса ол баяғыдан бері қарай сөз айтып, тем более ол үйленуге дайын жігіт. Енді уже 30-ға келді ғой, орда бұзатын жаста. Білмеймін даже не айтатынымды. Бірақ енді әпке өш алу мақсатында ма, басқа мақсатта ма, жайық енді қайтатын түрі жоқ. Мен тансам, түбінде бұл қыздың жүрегін жаулайым, мен бұл қызды қалайым десе, рұқсатыңызды берер ме едіңіз? Әрине, мен баламның жүрегі кімді қалайды, ол орамал ма, ол басқа ма, маған бәрібір. Бірақ мен всегда айтатым, мен орамал таққан адамға қарсымын деп. И мен өз сөзімде тұрам. Өз сөзімде тұрам дейді анаң жайық. Өзің тілдессең болады. Өз сөзімде тұрам дейді деген. Мама алдында сізге түсіндіріп айтып едім ғой, осылай осылай деп. Мен көшеде жүремін, бір түрліген. Мама бұл жақта сен просто звандап маған қарсы шығып отқан сақ болып тұрсың. Балаңды қолдасайшы мама. Енді жоқ, енді дұрыс қой. Мама менің таңдауым ғой негізі. Саған былай айтайын. Андағы жерде не бір әдемі, не бір көрікті, не бір инабатты ибалы қыздар отыр. Неге сен Айбек келгенше басын айналдырып алмадың? Мама, енді өзіңіз де ғашық болдыңыз ғой кезінде әкеме. Сол сияқты ғашықтығымды басында білген жоқпын. Содан кейін Айбек келген кезде мен сезімім бар екенін білдім. Өзіңіз де әкеме сөйтіп ғашық болдыңыз ғой? Мен қой үйді бардық сөйлеме. Енді мен не істейін? Сіз келін біздікі болады деп айттыңыз. Не үшін үйдіп айтуым керек? Мен ешқашанда олай айтпаймын. Егер қыздың сезімі болса, я, пожалуйста. А қызда сезім жоқ болса, сен қалай сонда зорлап келін қылдырып түсіресің ба? Ертең ол не өмір болады? Тәте, егер ары қарай былай өрбіп кететін болсам, мәселен, Айбек пен Ділбардың жолы екіге кетіп, жайық дегенмен Ділбармен бірге болып үйленеміз деген шешім қабылдаса, сіз рұқсатыңызды бересіз бе? Әрине беремін. Береміз дейді рұқсат. Үміт бар дейсің. Бірақ ортасына түспеу керек. Бірақ ортасына түспеу керек. Бір-бірін ұнатып тұрса, ондай жаман қадамға баруға болмайды. Ақылды болу керек адам деген. Сен өмірлік жар таңдайын деп отырсың қазір. Мама, сан қымсай бірдік айтып дейді. Одним днем не надо жить. Бір күндікпен кек алу, өш алу, немесе қызды жылату дегендей болмайды ол. Әпке, саламатсыз ба? Негізі мына жерде жайықтың шынымен Ділбарға деген сезімін көріп тұрмын да. И мына жерде Ділбар негізі Айбекке қарай махаббаты полностью жоқ. Тағы да бұл жерде Ділбар как будто Айбекке де жайыққа да әрекет жасаңдар, қайсың әрекет жасайсыңдар, сонікі болам деген сияқты отыр. Сондықтан хотя бы жайыққа әрекет жасап Ділбарға қарай жетуге былай қолдау бересіз ба негізі? Бұл жерде екеуі бірге болғысы келсе бірге болады ғой, а бұл жерде негізі Ділбар келісіп отқан жоқ Айбекке. Қолдауды қалай беремін мен сонда? Сен Айбекті таста, жайыққа қосыл деп айтам ба мен? Жоқ жоқ, бірдеңе айтыңыз деп айтқан жоқпын, просто балаңызды. Жоқ, қарсы, Күмісай бірдеңе айт десе кәдімгі ой бір Абай жолын оқып кетеді ау осы. Әпке, жағдай мынандай, қысқаша түсіндірейінші. Айбек қазір алып кетемін дейді қызды. Қазір Айбектен бұрын мен алып кетуім керек дейді жайық. Яғни егер бұл жерде жайық пен Ділбардың бірге болу ықтималдығы болса, осы аптаның ішінде болды, той болады деп отыр жайық. Енді қыз келсе маған мен ешқандай қарсылығым жоқ. Қазір алып кетсе де болады. Болды, үміт бар демек. Міне. Мәссаған, екі ананың да қарсылығы жоқ. Рахмет енді, рахмет сізге хабарласқаныңызға. Енді өз аңыздың пікіріңізді өз аузыңыздан естігеніміз дұрыс болды. Ау. Жоқ, жаңа Айбектің мамасына деген не істеп отырады? Мүмкін менің сезімім менен сұрамайсыз ба деген сияқты. Жайық мамасына деп дейді, майысып қыз деген ой бай діл бар. Айбектің мамасы маған қарай сұрақ қойған жоқ жансая. Все равно майысып қалдың ғой. Олай отқа май құймай. Айбектің мамасы сондағанда бедірейіп отыр едің. Екеуі де үлкен кісі, екеуін де сыйлаймын. Неге сен Айбектің мамасын сыйламай? Мен вообще Ділбар. Екеуі де үлкен кісі, екеуі де ана, екеуін де сыйлаймын, екеуін де сөздерін тыңдағым келеді. Бірақ бір сондай бір кішкентай айырмашылықты сездің бе, Айбек? Сездің, иә? Сол үшін де мен сол кезде сразу айттым ғой, кішкентай тоңын түсіріп сөйле деп. Сосын кім, Ділбар?
Бұл жақта сен жайыққа сезім бар ма? Конкретно, по факту. Бүкіл халықтың алдында алдама, интрига жасамай, шынын айтшы просто. От чистого сердца. Микрофон қайтсын. Бұл жерде негізі маған қарап айту керексің сен. Маған қарап айтсын. Сезім жоқ. Жоқ, маған қарап айтшы. Сезім жоқ. А, маған деген сезімің бар ма? Тұрашы, сен мен сөйлесіп отқан жоқпыз ғой? Жоқ. Қолын сыймай жүрген, басын тығып отсын. Маған қарап айтшы, жайыққа сезім жоқ деп. Сезім жоқ деп айттың ба, Берғаш? Айтты ғой. Ладно, қарап айтты, қарап айтпады. Мен главный еститін нәрсем десідім ғой. Енді маған деген сезімің бар ма? Еще ойланасың ба? Ешқандай бір жан жақтан, оң жақтан, сол жақтан келген сөз керек емес. Тікесінен, иә, жоқ. Сен кез келген жауапқа дайынсың ба? Дайынмын. Жайық. Ай сажон десе я қазір. Бүйтіп қойыншы сұрақты. Жайық пен Айбектің арасында кімді көбірек ұнатасың? Бірақ енді қазір біз қызды кішкене қинап тастаған сияқтымыз ба? Тығырыққа тіреп, Камила ханым, тастадық әбден. Сен жаным, мен мына логиканы түсінбеймін. Жігіт айтады да, қыз сүйген қалады, жігіт сүйген алады дейді, сен мені жақсы көресің ба? Жоқ, бұл жерде мен басты естігім келген нәрсе, жайыққа сезім жоқ деген нәрсе болды. А, керек нәрсемді естіп алдым деп. Иә, керек нәрсемді естіп алдым. Енді ойлаңыздаршы, бір күннің ішінде екі жігіт бір үйленуге ұсыныс жасап отқан сияқты болып көрді. Оның үстіне аналары хабарласып қарсы емес екенін айтып, баталарын беріп жатыр. Әрине, Ділбардың орнында болса, кез келген қыз абдырап қалатын еді меніңше. Бірақ Ділбардан былай сұрайықшы, Ділбар, мысалы жаңа ғана Жайықтың анасымен байланысқа шыққанымызды естідің. Жауаптарын естідің. Жалпы оның ұстанымын 100% болмаса да жобасын сезген шығарсың. Қалай ойлайсың? Жайықтың анасы ертең саған қарсы болмайды? Шын мәнінде рұқсатын жүрекпен беріп отырмын. Иә, басында айтты ғой негізі, қарсымын бәрібір де, бірақ баламның бақыты үшін қуанамын деген сияқты айтты ғой негізінде. Бірақ білмеймін, бір қазір бір нәрсе айтсам, бір екі ананы бөлген сияқты боламын да. Иә, қазір бар ғой, Ділбардың сөйлегені өте қауіпті. Ділбар әбден ойланып алсын, шеткені мынандай критикалық ситуацияларда ойлану деген өте қиын болып отқан сияқты. Мен қыздарға, қыздардан сұрағым келіп отыр. Ділбардың орнында отырсаңыздар, дәл осындай ситуацияда қалып кетсеңіздер, не істейтін едіңіздер? Сөйлемеген жан бар ма студияда? Жансая? Иә, жоқ, жоғын шығаратын. Жарай, шұғыладан бастайық. Ау. Иә, иә, жоқ, жоғын шығаратын едім, болды, бастыға тұрмай. Осы жерде ұзын сөзді қысқа. Ал мысалға екі жігітке де бір белгілі бір симпатияң бар жалпы. Жалпы жігіт ретінде жаман емес сияқты. Бірақ бір махаббат ұшқыны жоқ ішімде. Және мен үшін таңдау керек деген сияқты ситуацияда болсаңшы. Мен де бір бағытта ғана көңіл бөлу болады. Басқа жаққа қарамаймын, егер де менде бір бағытта көңіл бөлу болса. А басқа адамдар маған көңіл бөлсе, мен айтам, шансың жоқ, отдыхай. Бара бер. Өйткені мен сөйлесіп жатқан адам бар деп. Менде екі вариант болуы мүмкін емес дейсің ғой, Жансая. Иә, себебі жүрекпен бір адамды жақсы көреді ғой. Ділбар менің подругам ретінде білемін ғой. Жайықты ең жек көретін адам ол Ділбар. Білмеймін, бұл жерде стоп. Жаңа ғана Ділбармен тілдескеннен кейін осы сөзіңді бөле салайын, кешір. Ділбар айтады, негізі бар ғой, екеуі бір-біріне ұқсайды қатты дейді. Айбекті де, Жайықты да айтып отыр да. Екеуі негізі қылықтары да, іс-әрекеттері де, сөздері де, жасап жатқан дүниелері де екеуі өте қатты бір-біріне ұқсайды дейді. Бұл жерде Жайық жаңа анашым мені қолдай. Қазір ұқсайтын нақты қасиеттерін айтсам, екеуі де маған ренжиді Шақмырза. Айта бер. Айта бер. Айта бер. Ашық сенің пікірің. Екеуі де уәде береді, бірақ уәдесінде тұрмайды көбінесе. Бабам. Айбек уәдесін бәрінде тұрып келе жатыр ғой. Ділбар, сен айтатын едің ғой, сенің айтып жүрген затыңның бәрін жасап жүр. Жайық саған осы атқа дейін не істеді, не берді, қайда алып барды сені? Қашан саған көңіл берді? Ауырған кезіңде бір рет Ділбар деп қасыңа барды ма сенің? Айбек қой қайта қайта таңертең келіп кешкісін алып кетіп жүрген сені. Ділбар, сен Айбек таңдап кетуші едің, е? Мен Айбек таңдайтын едім. Күйеуге тиіп кететін бе едің? Мен бірден тиіп кетпейтін едім, себебі бірақ ол Ділбардың аузынан шыққан сөз ғой, үш кездесуден кейін дайынмын деп келген кезден бастап айтқан өзінің сөзі. Жансая, мен Айбекті таңдаушы едім дейді. Күмісай, сен ше? Мен негізі, егер
Жайықты көріп отырсыздар ма? Мені қолдашы, мені қолдашы деп отырған. Негізі бұл жерде, егер мен болсам ба, мен болсам негізі шынымен ойланатын едім. Өйткені егер өзіне сенімді болмаса, Дилбар дұрыс, ешқайсын таңдамаған, ол өзім тәрбиелі, мүмкін ол дұрыс шығар, жігіт сүйсе алады деген. Бірақ ол Дилбар қаламай тұрмысқа шығып, кейін ажырасып кетуі де мүмкін деген сөз. Осы тұрғыда сіздің аузыңыз күйген ғой, маған енді соны айтып жатырмын Дилбар, иә айтып жатырмын ғой, сол ойлануы дұрыс деп. Ал бұл жерде бірақ Дилбардың мына ойынын көріп тұрмын да, біреулерге доказать етіп жатқан сияқты, мені қара, екі адамды алуға дайын, көрдің ба деген сияқты. Мен бұл жерде келіспейтін едім, себебі бұл махаббат алаңы болғандықтан бір қызға екі жігіт енді жаңа таласып жатқаны орынды деп ойлаймын. И және де Дилбар жаңағы қайсы добиваться ете алады, қайсы қол жете алады, соны таңдау керек. Мила ханым, соны таңдау керек емес. Жанель бұл жерде Дилбар сөйлесіп жүрген жігітті ғой. Дилбар, сен өзің айттың ғой, біз уже сыртта жұппыз дедің. Сен жігітке уже құшақтатып жатсың, қолыңды ұстатып жатсың. Сен не үшін ойланып отырсың? Мен болсам, мен ойланбай кете беретін едім. Онда сен Расулдың да қолын ұстадың ғой. Неге сен де ойланып? Сен Расулмен мені шатастырма, түсіндің бе? Өзіңді шатастырма. Жоқ, бұл жерде кім мәселе Дилбар Айбекпен кездесіп, танысып жүргенде емес. Жайықпен де танысты ғой, бір-біріне бөтен адам емес. Мына жақта Айбекпен көп уақыт өткізгеннен қарағанда Жайықпен көп уақыт өткізеді да бұл жақта. И екеуінің шансы бірдей деп ойлаймын мен. Жансая. Мына жерде мен Дилбарға айтқым келіп отыр да, Дилбар, менің сенің орында болсам шынымен қазір тұрмысқа шығып кетемін деп айта алмаймын, бірақ Айбекке больше мүмкіндік беретін едім. Себебі сені жаңағыдай қиындық, мен саған бір вопрос қойдым ғой, кім жауап береді деген кезде бүкіл нәрседе Айбек мен деп отыр. Мына жақта Жайық айтады, тоқал дейді, анау дейді, мынау дейді. Не қыласың Жайықты? Қасында отыр ғой нағыз еркек, неге мүмкіндікті больше көрмейсің Айбекке? Мен бұл жерде нақты бір жауап айтқан жоқпын екеуіне де, және де мынаған көп мүмкіндік бердім, мынаған аз мүмкіндік беріп отырмын деп ешқандай нәрсе айтқан жоқпын ғой, Жансая. Жоқ, беріп көрсең деймін Айбекке шынымен, потому что сен үшін бәріне дайын сияқты Жайық қарағанда. Жансаймен тоқта келсем, жаныңда еркек отыр, не істеп отырсың Дилбар? Бір жақ үш свидание дедің ба, сөзіңде тұрсайшы, не күйеуге тиюге дайын емессің, онда не қылып отырсың бұл жерде? Мына келіп тұр, айтып тұр, жүр, кеттік. Мен сені әйел ретінде аламын, шешесіз звондап тұр, көңілі пейілі барлығы шын. Шұғыла қараңызшы, егер сіздің жасыңызда 30-да болсам, мен де кете салатын едім, жұлқылап алып кетпек түгілі, қалай алып кетсе де. Мен 22-де болсам да, бұндай жігіт болса, мен шығатын едім үйдік. Мен шығатын едім, сен үшін дайын тұр ғой бәрі. Тең уақыт артқа қайтпайды бірақ. Бірақ мына жерде Жайықтың қадамды да кім болса сол жасай алмайды. Уже әкетіп бара жатқан жерінен Жайық сияқты күресетін қазіргі заманда жігіттер аз негізі. Иә, потому что жігіт емес, кішкене дух керек. Айбектің өзіне сұрақ қойын деп отыр. Негізі рас айтады күбіс, күбісай рас айтады ғой. Қазіргі заманда күреспек түгілі кәдімгідей қатты жақсы көрген адамды жібере салған жігіттерді талай көрдік қой. Айбекке айтасыншы, Айбекке сұрағым бар да. Бір ответін. Жауабын айтса, екі жігітті қинамай. Шешесі деп отырсың, мына жақты қинаймын, ана жақты қинаймын. Сен адамдарды түсініксіз жағдаймен қинап отырсың қазір. Жауабыңды берді, кесесізші, болды мына жерде отырғанымыз. Қарандаршы, бұл жердеші, бұл жерде ішінде мен таңдап тұр ғой. Егер де Жайық сен маған жақындама, мен Айбекті таңдаймын, болды соған үйленемін. Қазір емес, бұрыннан кейін үйленемін деп айтса, мен Дилбарды жіберемін. Бірақ Дилбар ішімен мені жақсы көріп тұр. Дейді Жайық, бірақ бәрін рет-ретімен шешейік. Бұл жерден де жауап бар жоқ деген емес, бірақ нақты бір мәселе бар. Бір мәселені талқыламай кеттіңдер. Айбек оған тікелей өзі жауап беретін шығар, иә. Қысқартайыншы мәселені. Камиламен белгілі бір романтикалық қарым-қатынастарың болды ма? Жоқ, болған жоқ. Өтірік айтып тұрған жоқсың ба? Жоқ. Көзіме қарап айтшы, болмады. Болған жоқ. Жеке кездесуде болған жоқ екеумізде. Ешқашан. Ешқашан. Маусым арасында. Маусымға дым қатысы жоқ, Шақ мырза. Маусым арасында. 6-шы маусым мен басталмай тұр. Ол енді сіз романтикалық деп сұрақ қойып тұрсыз ғой. Ал бізде ондай кездесу болған жоқ. Бізде жоқ болып, ренжіп. Жоқ. Таныстық жалғаса ма? Өй, бұл тез жарнамаға кетуім керек. Жалпы шешім алу керекпіз бе? Меніңше бұл тақырыпты әрі қарай жалғастыру керекпіз Камиланың қатысуымен. Жарайды, сетейік. Және Айбек қаншалықты шын айтты жаңағана, Дилбар. Сен білесің ғой мәселе. Жарнама, жарнамадан кейін қызықтар бар, алыстамаңыз.